Сабағымыздың тақырыбы шілдехана дәстүрі. Сенің білетінің шілдехана дәстүрі туралы. Қазақ халық музыка аспаптары. Сенің меңгеретінің халық аспаптарын анықтау. Шулы және музыкалық аспаптарды ажырату. Әннің шумағы мен қайырмасын ажырату. Қандай отбасылық дәстүрлерді білесің? Қазақ халқында отбасымен байланысты дәстүрлер өте көп. Дәстүр деп атадан балаға ауызша таралып келе жатқан халық өміріндегі іс-әрекет, тәлім мен тәрбиені атайды. Оның ішінде бала тууына байланысты бірнеше дәстүрлер бар. Олар шілдехана, бесікке салу, тұсау кесер. Бүгін сен осы дәстүрлердің арасынан шілдехана дәстүрін қарастыратын боласың. Шілдехана деп жаңа туған нәрестенің құрметіне жасалатын тойды айтады. Баланы қорғаумен байланыстырған бұл дәстүрді бұрынғы кезде шілде күзет деп атаған екен. Шілдехана тойында туған туыстар, достар жиналып, баланың бауы берік болсын, жасы ұзақ болсын деген тілектер айтады. Шілдехана тойында әндер айтылып, ұлттық билер биленеді. Сонымен қатар шілдеханада жиналған туған туыстар нәрестені бесікке салу рәсімін өткізеді. Бесікке бөленген балаға арналып, бесік жыры айтылған. Есіңе түсір! Ән сөзбен әуеннен құралған. Әндердің құрылымы әр түрлі болады. Ол шумақты және шумақты қайырмалы болып екіге бөлінеді. Әннің сөзін оқы. Ән шумақтан басталама әлде қайырмадан ба? Дұрыс айтасың. Ән қайырмадан басталады. Әннің неше шумағы бар? Бұл әнде екі шумақ бар. Әннің қайырмасын қалай білдің? Себебі, алдыңғы сабақтарда үйренгенімізде әннің қайырмасының сөзі бірдей болады, өзгермейді. Әр шумақтан соң қайырма орындалады. Шілдехана тойында ән және бимен қатар түрлі аспаптарда да ойнаған. Сен дыбыстардың шулы және музыкалық болып екіге бөлінетінін білесің. Қазақ халық аспаптары арасында белгілі бір биіктігі бар және белгілі бір биіктігі жоқ аспаптар да бар. Музыкалық шулы аспаптардың белгілі бір биіктігі жоқ. Аспаптарды ырғақты жасау үшін пайдаланады. Белгілі биіктігі бар музыкалық аспаптарды түрлі әуендер орындауға қолданады. Дыбыстарды тыңда. Үн арқылы аспаптың түрін анықта. Шулы,
ұрмалы аспап па, әлде музыкалық па? Бұл шулы дыбыс. Оның белгілі бір биіктігі жоқ. Аспап – қоңырау. Бұл қазақ халық аспабы – музыкалық шулы аспабы. Бұл музыкалық дыбыс. Оның белгілі бір биіктігі бар. Аспапты таныған боларсың. Бұл қазақ халық аспабы – домбыра. Домбыра – шекті аспап. Бұл аспапта түрлі әндер, күйлер орындауға болады. Бұл шулы дыбыс. Бұл аспаптың дыбыстарында белгілі бір биіктігі жоқ. Аспап асатаяқ деп аталады. Асатаяқ шулы аспаптар қатарына жатады. Бұл музыкалық дыбыс. Аспап жетіген. Жетіген аспабы қазақ халқының көне аспабы болып табылады. Жетіген шекті аспаптар қатарына жатады. Сен тыңдаған қоңырау мен асатаяқ қазақ халық аспаптары, шулы аспаптар. Олардың белгілі бір биіктігі жоқ. Аспаптарды ырғақты көрсету үшін қолданады. Ал домбыра мен жетіген музыкалық аспаптар. Олардың белгілі бір биіктігі бар. Бұл аспаптарда түрлі әндер мен күйлерді орындауға болады. Сенің білгенің шілдехана дәстүрі туралы. Қазақ халық музыка аспаптары. Сенің меңгергенің халық аспаптарын анықтау, шулы және музыкалық аспаптарды ажырату. Әннің шумағы мен қайырмасын ажырату.